Бармысыздар? Көптеген адамдар қазақ болып отырып, қазақ қыздарымен арпалысады отырады. Қазақ қыздың тәрбиесі кеткен дейді, қазақ қызы бұзылған дейді, қазақ қызы былай дейді, қазақ қызы солай дейді. Әйтеуір қазақтың қызымен, қазақтың қатынымен арпалысады отырады. Мен сіздерге айтайын, көңіліңізге келсе де, ешқандай бір қазақ қыздың тәрбиесі бұзылған жоқ. Білесіздер ме, кімнің тәрбиесі мықты бұзылғанын? Қазақ ер азаматтардың, қазақ жігіттердің, қазақ ұл балалардың тәрбиесі баяғыда кетіп қалған. 90-шы жылы Кеңес одағы ыдыраған кезде біздің шешелеріміз, әжелеріміз, әпкелеріміз барлығы дорба арқалап, пойызға шығып, базарға шығып, тоқаш пісіріп, сөйтіп сатты, сағыз сатты, пешене сатты, тағы бірдеңелерді сатып, әйтеуір бала шағаны асырау үшін барлық мүмкіндігін істеді. Әкелеріміз, ол кезде ағаларымыз, көкелеріміз біздің қай жерде болды? Не істеді ол кезде? Иә, олар мына Кеңес одағы ыдырады деп, ел құрыды деп сылтау ретіп, мас болып, арақтарын ішіп, мектептің қастарында, балабақшаның қастарында, балалар ойнайтын алаңның қастарында дамбалдары қаяқта қалғанын білмей мас болып жатты. Өз көзіммен көрген талай рет ондайларды. Міне, қазіргі заманға келсек, я тілді, біздің тілімізді, елімізді қорғай алмайсыңдар. Я бала шағаларыңды асырай алмайсыңдар. Қатындарыңды 4 баламен, 5 балаларыңмен қаңғыртып жіберіп жатсыңдар. Сендер азаннан кешке дейін қазақтың қызын сабап отырсыңдар. Қыз ол қатын сендерге, қыз десе қыз, ұл десе ұлды да туып беріп отыр. Ал сіздердің көңілдеріңіз қазақтың әйеліне, қазақтың қызына толай емес. Мына еркектер, сендер не болып кеттіңдер, а? Бұл елде бірде-бір батыр қалмаған екен. Бұл елде бірде-бір бура қалмаған екен. Бәрі атан болып кеткен екен. Мына еркек болуды білмесеңдер, ана өзбектерден қараңдар. Я түріктерден қараңдар. Өз еркек қандай болу керек екенін. Мына Магнумға қатысты тағы да барлығың жүрсіңдер, сұрақтарың таусылмайды. Магнумға бара беруге бола ма? Не болды, бойкот бітті ма? Біткен жоқ па? Магнум кешірім сұрады ма? Сұраған жоқ па? Деген сұрақтарың таусылып болмайды. Ынжық болып кеткенсіңдер. Ынжық болғанда өте қатты ынжық болып кеткенсіңдер. Сіздер өздеріңіз қолдарыңызға алмасаңыздар тәрбиелеріңізді, мына ел өзгермейді. Сіздерге байланысты біздің ұлтымыз бола ма, болмай ма? Жоқ бола ма?